Сәлеметсіздер ме, 2-ші сынып білім алушылары? Қазір бізде математика сабағы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы геометриялық фигураларды салу. Осы сабақта сіздер торкөз параққа геометриялық фигураларды салуды үйренесіздер. Ал енді сұқ саусақпен оңға, төмен, солға, жоғарыға сыз. Қандай фигура шықты? Ауада салып көрейік. Бірінші сұқ саусағымызды аламыз. Бірінші оңға бағыттаймыз. Төмен, солға, жоғары. Қандай фигура шықты сонымен? Жарайсыңдар, 4 бұрыш. Өткенді қайталап жіберейік. Біз өткен сабақта фигуралардың түрлерімен таныстық және бұрыштардың тобымен таныстық. Фигуралар қандай болады екен? Кеңістік фигуралар және жазық фигуралар. Ал бұрыштардың қандай түрлері бар? Дұрыс, сүйір бұрыш, тік бұрыш және доғал бұрыш. Тік бұрыш 90 градусқа тең. Сүйір бұрыш 90 градустан кіші. Ал доғал бұрыш керісінше 90 градустан үлкен болу керек. Енді оқулығымызда 10-шы бетте 1-ші, 2-ші тапсырмаларды орындайық. Дәптерімізге бүгінгі ай күнді жазып, сынып жұмысын жазайық. 1-ші тапсырма. Қазір дәптерге суреттегідей әртүрлі нүктелер берілген. Осы нүктелерді қосу арқылы фигура саламыз. 4 қызыл, 4 көк, 4 күлгін нүктелерді пайдаланып, 3 тік 4 бұрыш сал. Сонда сіздерде осындай фигуралар салу керексіздер. Келесі номер 2 деп жазамыз. Номер 2-де 3 қызыл, 3 көк, 3 жасыл, 3 күлгін нүктелерді пайдаланып, 4 3 бұрыш салу керексіздер. Оны қалай саламыз? Мінекей, балалар, дәптерімізге салып тексеріп алайық. Енді 5-ші, 6-шы және 4-ші тапсырмаларды орындаймыз. Қазір көкпар әдісі арқылы өздеріңіз номер 4-тен бастап 6-шы тапсырмаға дейін дәптерге жазбаша түрде орындайсыздар. 4-ші тапсырмада тік бұрышты 3 бұрыштың қалай салынғанын түсіндіресіздер. Фигураларды тік 4 бұрыш шығатындай толықтырып саласыздар. Яғни, бұнда сіздерде тік 4 бұрыш шығу керек. Фигураларды қалай толықтыра аламыз? Бірінші осы суреттерді салып аламыз, одан кейін тік 4 бұрышқа айналдырамыз. 5-ші тапсырма түрлендіресіздер. Яғни, шамалардың өлшем бірліктерін түрлендіру арқылы мәнін табамыз. 6-шы тапсырмада теңдеулерді шешесіздер. 2 теңдеу берілген, Б және С белгісіз айнымалылары, соны табу керекпіз. Номер 7-ші тапсырма қазір орындаймыз. Кесте бойынша есеп құрастырып, оны шығарасыздар. Және кестеде сандар берілген. Осы сандарды пайдалану арқылы өздеріңіз есеп құрастырып, оның шешуін шығарып, жауабын жазасыздар. Енді сабағымызға кері байланыс жасайық. Бүгін сіздер сабаққа рахмет деген кері байланыспен қорытындылаймыз. Рахмет, мен бүгін не үйрендім? Сөйлемді аяқтап айтасыздар. Қанекей, сабағымызды қорытындылайықшы. Осы сабақта сіздер нені үйрендіңіздер? Торкөз параққа геометриялық фигураларды салуды үйрендіңіздер. Үй жұмысына 11-ші бетте номер 8-ші тапсырманы аласыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.